Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Алматы телеарнасын тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда әріптесім Аяулым Көлжігіт. Және Талант Айымбетов. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Қақыған қыз халықты әлекке салды. Қостанай облысында боранда қалған әжей мен немересі өлі табылды. Үйлері қызыл сызыққа енген Шымкент жұрты далада қалуы мүмкін. Бас ауыртқан бас жоспар өзгере ме? Алматыдағы LRT желісі 2027 жылы іске қосылады. 7 жылға жоспарланған жоба тағы нені қамтымақ? Қостанайдағы қолайсыз ауа райында жоғалып кеткен әжей мен немересі бүгін өлі табылды. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті боранда адасып кеткен екеуді екі күнге жуық уақыт іздеген еді. Олар жол бойында такси ұстамақ болып із-түссіз кеткен. Айта кетейік, Қостанай облысында қолайсыз күн райы әлі де сақталады. Синоптиктер өңірде қар, боран, көктайғақ күтіледі дейді. Қазір өңірде негізгі тас жолдар жабылып, мектеп оқушылары онлайн оқуға көшкен. 114 елді мекен жарықсыз қалды. Адамдарды іздеу, құтқару жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Ал Бурабай курорт аумағында 8 көлік соқтығысып, тұтас жол торабын жауып қалды. Желіде тараған бейне жазбадан олардың сау тамтығы қалмағаны көрінеді. Ал облыстық полиция мәліметінше Астана бағытына жол тартқан тіркемесі бар КамАЗ Тойотаға барып соғылған. 31 жастағы жүк көлігінің иесі ауа райының қолайсыздығын ескермей, рөлге ие бола алмай қалған. Соқтығыс салдарынан тағы 3 КамАЗ және 3 жеңіл автокөлік зақымдалыпты. Ал ондағы жолаушылар мен жүргізушілер түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Жыл басынан бері 1409 адам аса ауыр қылмыс жасаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің жыл қорытындысында айтылды. Биыл полиция 360 мың қылмыстық істі тергеген, оның 167 мыңы аяқталса, 50 мыңға жуығы сотқа жіберілді. Барлығы 49 мың адам қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Сонымен қатар жәбірленушілерге 21 миллиард теңгеден астам шығын өтелді. Сот үкімін орындау мақсатында 1 миллиард теңгеден астам мүлікке тыйым салынған. Осы жылы министрлік базасында 300-ден астам тергеу аппаратының басшысы оқудан өтті. Ведомстволық оқу орындарында 450-ден астам қызметкер біліктілігін арттырды. Қылмыстың жекелеген түрлерін, оның ішінде интернет алаяқтық сияқты жаңа түрлерін тергеу бойынша әдістемелік ұсынымдар аумақтық полиция бөліністеріне жолданды. Айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызған ұялы байланыс операторлары қызметіне бағаны шарықтатып жіберген. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің хабарлауынша жыл басынан бері халық KSL, Теле 2, 6 және Билайн компанияларының бағаны өсіріп жібергеніне шағымданыпты. Абоненттердің өтінішінен кейін агенттік тарифтік жоспарлардың шарттары мен ұялы байланыс қызметтерінің құнына талдау жасаған. Нәтижесінде бағаның 7,7%-дан 7,3%-ға дейін айтарлықтай өскені анықталыпты. Қазір оларға қатысты тергеп-тексеру басталды. Шымкентте отшашуды заңсыз саудалаған 22 азамат жауапкершілікке тартылды. Заң бұзушылардан 108 дана пиротехникалық заттар тәркіленіп, тиісті хаттамалар толтырылған. Полиция қызметкерлері ереже бұзушылықтарды отшашу сататын орындар мен базарларда жүргізген рейд барысында анықтады. Осылайша тәртіп сақшылары 3 қаңтарға дейін сауда нүктелерінде патрульдеу жұмыстарын жүргізбек. Профилактикалық іс-шара барысында өнімнің құжаттары, сауда жасауға рұқсаты мен пиротехникалық жарылғыш заттарды сақтау орындары тексеріледі. Тұрғындарға отшашуларды тек лицензиясы бар дүкендерден сатып алуға кеңес беріледі. Шымкентте 100-ден астам отбасы далада қалуы мүмкін. Асар шағын ауданындағы жұрт қаланың жаңа бас жоспарына сәйкес үйлерінің қызыл сызыққа енгенін бір апта бұрын ғана біліпті. Содан бері уайымға салынған көпшілік арызын айтып әкімдікке де барған, алайда жартып жауап берген жан таппадық деп налыйды. Тақырыпты өңірдегі тілші жалғастырады. Жиналған жұрт Шымкенттегі Алмас көшесінен 7 жыл бұрын жер телімін сатып алған. Содан бері ұзындығы 3 шақырымды алып жатқан көшеде 200-ден астам үй бой көтеріпті. Тұрғындардың жартысында құжат болса, қалғаны енді ғана көшіп келіп рәсімдеуге кіріскен. Басында тексерген кезде жер таза деді, красный емес деді. Үйлеріңіз сала беріңіздер деді. Артынан 3 жылдың ішінде документ құжаттарын жасап аласыздар деді. Бәрін мына су себеттің өзі айқай шумен келген ғой кезінде бұл жерге. Бәрі бет су себетті шақырып алып орнатқаннан кейін мынау білгені мына кеше
бір апта болды білдім. Тапсырғам 2000 осы айдың 21-не. Бүгін мені келді қағаз красный линия деп. Бұл халықпен санаспайтын қандай өкімет келген екен шамал осы санасу көрек халықпен. Мынараға осындай мәселелер болайын деп атыр. Осындай жері түсіп атыр. Қалай қарайсыздар? Или болмаса келіп ақылдасу керек еді. Ол төбеден отырып алып, жаңағы академиктер оны сызған дейді, анау сызған дейді, профессорлар сызған дейді. Олар қайықтан алып түсірді. Келдім бекен осы жерді, осы лайды бастым бекен осы жердің. Ешқандай не алған жоқ. Олардың бәрі глобус арқылы төбеден түсіретті. Мынандай біз сыйламыз деп айта салу оларға өте оңай. Осылайша далада қалатын болдық деп шулаған бұқарамен кездесуге әкімдік өкілдері келіпті. Қаланың үлкейгенін айтқан басқарма басшысы кептелісті азайтатын үлкен жол керегін айтады. Ол дәл осы Алмас көшесінен түспек. 2012 жылы генплан бізде бекітілген. Ол бойынша бұл жерде осы 20 метрлік көше қарастырылған болатын. Қазір қала өсуі керек. Ол кездегі генплан 680 мың адамға арналып жасалған, ал қазіргі генплан 2 миллионға арналып жасалған. Сондықтан да біз осы көлік дәліздерін, көлік кептелістерін азайту мақсатында, халықтардың жүріп тұруына ыңғайлы мақсатында біз қалалық жол инфраструктурасын қалыптастырдық. Бұл қаланың негізгі көшелері біз 3 айналма жолдан тұратын болады. Жалпы бұл қазіргі осы Алмас көшесі соның бір бөлшектеріне келіп тұр. Бір аптадан бері уайымға батқан асарлықтармен кездесуге қала әкімі де келді. Тұрғындармен жүздескен шаһар басшысы мәселенің шешілетінін айтып, жұртты жұбатты жергілікті билік осы көшеге түсіп тұрған қызыл сызықты алып тастайтын болды. Гүлмарал Изатқызы, Елдар Жүнісханов, Алматы телеарнасы, Шымкент. Алматыда ЛРТ-ның қашан қолданысқа берілетіні белгілі болды. Бұл туралы қоғамдық көлік пен жолаушылар тасымалының сапасын арттыру мақсатында арнайы қабылданған жобаның таныстырылымында айтылды. Жерүсті метросының игілігін қала халқы 2027 жылы көреді деді мамандар. Одан бөлек алдағы 7 жылға қарастырылған жобада мегаполисте ұзындығы 300 шақырым болатын 42 көлік дәлізі құрылатыны көрсетілген. Сондай-ақ қала көшелерінде автобус жолақтарының санын көбейту де көзделіп отыр. Бұл қоғамдық көлікті пайдалан атын жолаушылар үшін діттеген жеріне тез жетіп, уақытын үнемдеуге мүмкіндік бермек. Райымбек даңғылы бойынша БРТ-ның құрылыс жұмыстарын біз көктем айында, май айында бастаймыз деп жоспарлап тұрмыз. Өйткені март-апрель айында бізде жобалық сметалық құжат шықса, біз деген енді құрылыс жұмыстарына конкурс объявлять етіп жұмысты бастаймыз. Бүгінде Алматыда орта есеппен тәулігіне 2000-нан астам қоғамдық көлік қатынайды. Бір айда онымен жүретін жолаушылар саны 1 миллион 400-мыңнан асады екен. Жолаушылар тасымалының сапасын арттыру мақсатында қабылданған жобаны іске асыру алдағы жылы басталса, бұл көрсеткіш тағы да көтеріледі дейді сала мамандары. Осы 2023 жылы кейбір жобаларды бастап кеттік. Ол мына магистральды жолдарды ұзарту, тұйық жолдарды, 5 радиалды жолдарды ұзарту бойынша жобаларын бастадық. Төле би көшесін, Жұбанова көшесін ұзарту көшелі жұмыстары, құрылыс жұмыстары басталды. Алматыда дәстүрлі президент шыршасы өтті. Салтанатты шараға 300-ге жуық атана қамқорлығынсыз қалған, аз қамтылған және көп балалы отбасының балалары мен дарынды оқушылар қатысты. Мерекелік бағдарламаға келген кішкентай қонақтары мемлекет басшысы атынан сыйлық алды. Шырша мерекесіне келген бүлдіршіндерді ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан шаһар әкімі Ерболат Досаев құттықтады. Биыл ұйымдастырылған салтанатты шара жаңа жыл республика төрінде деп аталды. Мерекелік бағдарлама аясында Аяз ата, Ақшақар, 2024 жылдың символы Айдахар және танымал мультфильмдердің кейіпкерлері мен аниматорлар театрландырылған қойылым көрсетті. Сондай-ақ биылғы шыршаны оқушылардың өздері безендіріп, жаңа жылдық тілектерін айтты. Балалар
жұмыстарымыз бүгінгі Шыршадан өте жақсы көңіл күймен үйлеріне қайтады деген сенімдеміз. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлына үлкен рахмет. Осындай балаларға көңіл болып, жылда осындай жоғарғы деңгейде жаңа жыл өтіп жатқанына балаларымызға және ата-аналарымызға тек қана жақсы көңіл күй тілеймін. Жаңа жылдық іс-шара маған өте қатты ұнап жатыр. Мен секілді дарынды балаларға олимпиада жеңіс алған адамдардың президентіміз осы балаларға арнап іс-шара жасап жатыр. Сол үшін президентімізге үлкен мың алғыс айтамын. Мен бүгін Гарри Поттердің киіміндемін. Бұл кейіпкер маған өте қатты ұнайды, сондықтан да мен осы кейіпкерді таңдадым. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Елімізде алдағы 5 жылда жаңа электр қуаты іске қосылады. Маңызды жобаның мүмкіндігі қандай? Алматылық прокурорлар инвестициялық жобаларға қолдау көрсетуде. Президент пәрмені қалай жүзеге асып жатыр? Атамекеннен алшақ ғұмыр. Қытайдағы 2 миллионға жуық қазақтың тұрмысы қандай? Арнайы шолу сәлден соң. Тікелей эфирде жаңалықтар. Қазақстанда алдағы 5 жылда 14 гигаватт жаңа электр қуаты іске қосылады. Үкімет қазір жаңартылатын энергетика жобасын іске асыру шаруаларын қолға алған. Жоспарлы жұмыстың бір парасы биыл атқарылды. Жыл басынан бері салада жалпы қуаты 495,16 мегаватт болатын 16 жылу электр объектісі пайдалануға берілген. Құны 450 миллион долларды құрайтын маңызды жоба энергияға сыртқы тәуелділіктен құтылуға мүмкіндік береді. Жыл басынан салысымен дүйімелдің назары энергетика саласына ауды. Бір ғана екі бастұздақ апат сан жылдар бойы сақталып келген қатпарлы мәселеге бет бұрғызды. Жылусыз қалтырап отырған қарашаңның жағдайынан соң үкімет ширақ қимылдауға кірісе бастады. Тозығы жеткен жылу орталықтары, желілер жаңартылды. Биыл республика бойынша 8 энергоблок, 43 қазандық және 40 турбина жөнделді. Қазынадан 146 миллиард теңге бөлінсе, оның 19 миллиард теңгесі жеке инвестиция есебінен жүзеге асты. В объеме 1,2 миллионов тонн в год. Республикадағы жылу орталықтарын жаңалау жұмыстары кестеге сай жүргізілді. Биыл Астанадағы 3-ші жылу электр орталығын іске қостық. Бірінші кезеңі сәтті аяқталды. Мұнымен қоса оңтүстік шығыс және Тұран газ жылу станциялары пайдалануға берілді. Бұл объектілердің жиынтық қуаты 5 қаланы қажетті жылумен толықтай қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қазақстанда электр энергетика саласында жұмыс істейтіндер тапшы. Аталған мамандықты меңгеріп шыққысы келетін жастар азайып барады екен. Орталық Азия электр энергетикалық корпорациясының басқарма төрағасы Бағдат Орал айтуынша, аталған мәселені тездетіп шешпесе, бұл бағытта қызмет ететін ешкім қалмауы мүмкін. Салаға маман тарту үшін жастарды ынталандыратын шаралар қабылдану қажет деп ойлайды. Сонымен қатар қаржыландыру жағыда ақсап тұрған көрінеді. Это вопросы запуска программы льготного финансирования отрасли. Бұл салаға қаражат құю мәселесі бүгінде басты тақырыптардың бірі. Энергетика секторына жеңілдетілген кредит беру қолға алынса деген ұсыныс бар. Себебі қазір бұл сала кәсіпкерлері коммерциялық 20% несие алып мәселелерін шешуде. Сондықтан егер нақты энергетика саласын қаржыландыратын бағдарлама жүзеге асса, жұмыс ілгерілейтін еді. Сонымен қатар тұтынушылардың да қалтасына салмақ түспейтін болады. Ауыз толтырып айтарлық жаңалықтың бірі батыс аймағындағы электр желісінің қуаты екі есеге артты. Атырау облысында 780 шақырымдық 5 электр тарату желісі қолданысқа берілді. Нысанның қуаттылығы 220 киловаттты құрайды. Осылайша мұнайлы Астанадағы тұрақты энергиямен қамту түйткілі шешімін тапты. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасын табады. Алдағы 4 жылда жалпы қуаты 6,7 киловатт болатын жылу электр кешені салынады. Маңызды жобаның қазір 5 жылдық аукциондық сауда-саттық кестесі бекітіліп қойыпты. Камшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Алматы, телеарнасы, Астана. Алматы қалалық прокуратурасы 700 миллиард теңгеден асатын 106 инвестициялық жобаны үлестіруге көмек көрсетіп жатыр. Бұл туралы кәсіпкерлермен өткені жиында айтылды. Брифинг барысында инвесторлар өздерін алаңдатып жүрген сұрақтарын қойып, кесіп, кәсіп жүргізуге кедергі болған мәселелерді бөлісті. Біздің инвесторлердің басқа да осы проекттерді жүзеге асыратын компаниялардың бірден бір қиыншылығы ол коммуналдық қызметтермен, өзіңіз білесіз, су, газ, свет мәселелерін және де жол өткізу мәселелері бойынша көп жиі келеді, бірақ ол ылғи да өзінің шешімін табады.
Еске салайық, бұйыл мемлекет башысы әлеуметтік экономикалық даму мәселелері бойынша кеңейтілген кеңесте маңызды инвестициялық жобаларға прокурорлардың қатысуымен инвестиция тартудың маңызды екенін айтқан еді. Бұл ретте бас прокуратура инвесторларды қорғау бойынша прокурорлық сүзгі жобасын жүзеге асырып жатыр. Қалалық прокуратурада инвесторлардың мәселелерін жедел шешу үшін кез келген уақытта көмекке баратын мобильді топ құрылған. На сегодняшний день мы защитили 9 кейсов. Қазір прокуратура органдарының үйлестіруімен соммасы 37 миллиард тенге болатын 9 жобаға қолдау көрсетіліп, олардың сұрағы шешілді. Айта кету керек, біз қажет болған жағдайда прокурорлық қадағалау актісін жүргізгеннен бөлік, инвесторларға кеңес беріп, немесе басқа құзыретті органдармен мәселе туындаса көмек көрсетеміз. Жария болғанды жасырып қалсаң да тарихты тұмшалау мүмкін емес. Түрлі тағдырмен атамекеннен алшақ ғұмыр кешіп жатқан қазақтың саны қазір 5 миллиондай. Соның 2 миллионға жуығы Қытайда тұрады. Ескерте кетейін, бұл бейресми мәліметтер. Себебі нақты санақты ешкім жүргізген емес. Бір белдеу, бір жол жобасына 10 жыл толуына орай ұйымдастырылған турда біздің әріптестер Шыңжаңның Алтай өңіріне арнайы барып келді. Аймақтың ахуалымен танысты, туризмнің қыр-сырын түгендеді. Назым Мәлікқызының репортажы. Негізінен аяққа аққарда шаңғы байлап сырғанау мәдениетінің тарихы Алтай өңірінде жатыр. Бұл осы саланы зерттеген ғалымдардың мәліметі. Өйткені Алтай аймағында қыста ағылпа көп түсетіндіктен шаңға өлі қатынау құралын айналып кеткен. Сондықтан болар жергілікті жұрт үшін тек спорт түрі ғана емес, атадан балаға берілген бекзаттық мұра деп біледі. Мәселен, Серікбек Кенжеханұлы 6 жастан бастап шаңғы теуіп үйреніпті. Осы әкеміз, шешеміз, ағаларымыз бұрыннан тебеді ғой, енді біздің әкемізде шаңға теу берді де бұл ұстап немене қылған адамдар ғой. Содан жалғасып бұл шаңға жауып берген сөйін біз 6 жасымыздан бастап, мына бізде бір қабақ бар ана ноғайды да. Содан зырғана бойынап кейін түнде бұл өсі-өсі тауға мініп шығатын болдық. Одан кейін отын семьяға ол кезде ағаш отын аламыз шанамен қыста, осындай қыста. Соған істетеміз мына. Сләмбек Сағышұлы өзін қар шаңғы жасаудың 4-ші ұрпақ мұрагерімін деп таныстырды. Ол қазір шаңғыны ерекше әдіспен дайындап, өнерді кәсіп көзіне айналдырған. Бір жылда түсетін тапсырыста аз емес көрінеді. Шебер шаңғы жасау үшін жылқы терісі мен самырсынды қайыңды қолданады. Алтайдың қары қалың болады, 1,5 метр, 2 метр болады. Осын көлік жүре алмай, сол кезде осыны пайдаланған. Мына қайсы тоқу себебіміз, бұрын енді ерте заманда шеге жоқ. Тоғызды істеп тоққан нәрсе. Ағаш сол самырсын, көбінесе самырсын, ақ самырсын дейміз, осыдан істейміз. Оны мұны мықты болу керек ағаш. Материал бірінші болса, шаңғы мықты болады. Шыңжаңның Алтай аймағында ғұмыр кешкен елдің ата тұрмысы кейіннен біртіндеп туризмге ұштасқан. Қазір өңірде 4 тау шаңғы курорты бар екен. Соның бірі халықаралық Дзянцюншань. Тағы Көктоғай ауылындағы халықаралық Көктоғай тау шаңғы демалыс орны да бар. Ресми мәлімет бойынша Дзянцюншань курортына былтыр қыста 450 мыңға жуық турист келген. Бұл шаңғы курортында келушілерге барлық жағдай жасалған. Ұзындығы 60 шақырым болатын 61 сырғанау жолы бар. Алтайға шаңғы тебуге арнайы келетін туристер көп. Былтыр 18 мемлекеттен келді. Оның ішінде Қазақстан да бар. Қазақстан мен Қытай мемлекеттері арасында визасы режим енгізілді. Биыл Қазақстаннан қыстың осы спорт түрімен шұғылданатын спортшылар көп келеді деген ойдамыз. Айта кетейік, аспан асты еліне іссапар бір белдеу бір жол жобасының 10 жылдығы аясында ішкі туризмді дамыту мақсатында ұйымдастырылған. Оған Шыңжаң Ұйғыр автономиялы ауданының партия комитеті мен Қытайдың China News Service ақпараттық агенттігі мұрындық болды. Айта кетейін, баспасөз турына Орта Азия мемлекеттері мен Ресейден 20 шақты журналист арнай шақырылды. Назым Мәлікқызы, Рашидин Якупов, Шыңжаң Ұйғыр автономиялы ауданының Алтай аймағы. Жалғастырамыз. Кесілген ағаштардың орнына қайта егу жұмыстарын жүргіземіз. Осылай деген Алматы қаласы қоршаған ортаны қорғау басқармасының басшысы Баум тоғайының ерекше бақылауда екенін айтады. Ондағы жасыл желек пен қарағайларға күтім жасалып, аумаққа санитарлық тазалау жұмыстары жүргізілмек. Айта кетейік, Баум тоғайындағы ағашы шіріп, діңгегі қуыстанған жасыл желектердің 6000-нан астамын кесу керек деген шешім шыққан еді. Биылғы жылға
1755 ағашты кесу жұмыстар жүргізіліп атыр. Мен айтқанда рұқсатын алып, официальный рұқсатымен ол ағаштар кесу жұмыстар жүргізіліп атыр. Қазір осы ағаштардың бәрі жылдың аяғына шейін кесіліп болады. Кесіліп болғаннан кейін оның орын тазарту жұмыстар жүреді. Жаңағы түбірлерін алу жүреді, одан бөлек жаңағы келесі жылы көктемде ағаш егу жұмыстарына дайындаймыз, орын дайындаймыз да. Сол жерге келесі жылы біз де 2500-ден артық ағаш егеміз. Бауын бақшасындағы ауру ағаштардан бөлек темір жол жиегіндегі бұталардың да қауіпті екенін мамандар тілге тиек етті. Себебі санитарлық кесу уақытылы жүргізілмесе, ондағы жаяу жүргіншілер жолы да қауіпті болмақ. Кесу жұмыстары жүргізіп жатыр. Енді жылда өскен сайын жолды жабу қаупі бар. Ол жылда бақылауда. Бар мәселе, негізі бар мәселе. Ол ана ағаш өскеннен кейін өседі ғой бұтақтары. Ол бізде санитарлық кесу арқылы алынып тасталынады ол жұмыстар. Елімізде жастарды қолдау бойынша мемлекеттік бағдарламалардың өрісі кеңейіп, ауқымы 1,5 есеге артқан. Жыл басынан бері мұндай қызмет түрін 5,5 миллионнан астам адам алыпты. Мұндай ақпаратты Алматы облысына жұмыс сапарымен барған мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева бөлісті. Ведомство басшысымен кездесуге облыс тұрғындары мен мәдениет, кино индустрия саласының мамандары қатысып, маңызды мәселелерді қозғады. Өзіңіз айтпақшы, бәрі комедия болып біткен, я болмаса барлығы жаңағы бір тақырыпты, ашаршылық тақырыпы, я болмаса мынау зорлық, зомбылық тақырыпы соған кетіп қалған бір бағытта. Сондықтан біз мынау ендігі жылдан бастап өзіміз үлкен байқау, сценарийлар байқауын жариялаймыз, ол 10 бағытта болады. Аида Балаева одан соң журналистер қауымымен жүздесті. Ондағы әңгіме масс-медиа туралы заң жобасы жайлы өрбіді. Министрдің мәліметінше жаңа заң бұқаралық ақпарат құралдары үшін қауіпсіз ортаны құру, балаларға арналған контентті қолдау сынды маңызды мәселелерді қамтымақ. Заң қазір керекті экспертизадан өтіп жатыр. Барлық мемлекеттік органдар өздерінің жаңа қорытындысын бергеннен кейін біз жаңағы заңның нормалары анықталады. О, енді барлық көкейтесті мәселерге 114 ескерту жаға толықтыру болды заңға. Солардың барлығын қазір керекті экспертиза болғаннан кейін бізде жұмысшы топ тағы да жиналып, сол жаңағы заң жобасының тетіктерін тағы да қараймыз. Биыл студенттік спорт үшін жемісті әрі жеңісті жыл болды. Сұңқар 2023 студенттік спорт үздіктерін марапаттау рәсіміне қатысушылар осылай деді. Қазақстанның ұлттық студенттер спорт одағы биыл алғаш рет жылды қорытындылап, 100-ден жүйрік шыққан жастарды марапаттады. Оларға арнайы диплом табысталып, кубок берілді. Қазақстанның ұлттық студенттер спорт одағы студенттерді ынталандыру үшін, оларды жігерлендіру үшін және де басқа да студенттерімізді осы бұқаралық спортқа тартылу үшін осындай іс-шараны ұйымдастырып отыр. Енді бұл жерде енді осы аталған жарыстардың жеңімпаздары, алтын медаль иегерлері бүгін үздік студент спортшы деп марапатталады және спортшыларымызды баптаған жаңағы жаттықтырушы тәлімгерлер марапатталады. Осылай бізді шақырып құттықтап жатқандарына көп рахмет айтам. Бұл бірінші рет болып жатқан іс-шара екен. Бұл осылай құттықтап жатқандарына көп рахмет. Бұл өсіп келе жатқан жастарға үлкен мотивация деп ойлаймын. Алматыда «Қош келдің жаңа жыл» деген тақырыппен мектеп оқушылар арасында қайырымдылық кеші өтті. Шыңға өрлеу әлеуметтік клубы мен Алмалы ауданындағы нөмірі 144-ші мектеп гимназиясы ұйымдастырған іс-шараға 80-ге жуық бала қатысты. Мерекелік бағдарламаның басты мақсаты әлеуметтік жағынан осал топтағы балаларға жаңа жылдық көңіл күй сыйлап, оқушылардың шығармашылық белсенділігін арттыру. Бүгін біздің мектепке қаламыздың 8 ауданынан оқушылар келіп, мерекелік іс-шараға қатысып жатыр. Шыңға өрлеу әлеуметтік клубымен бірлесе осындай ауқымды кештерді бірнеше жылдан бері ұйымдастырып келеміз. Мұндай мерекелік бағдарламаларды ерекше форматта қызық өткізуге тырысамыз. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәміз, өздеріңізбен қоштасамыз. Алматы телеарнасынан жаңалықтарды бірінші болып тамашалаңыз.